Ұлттық банктың қысқа мерзімді бағалы қағаздарын ұялы телефон арқылы сатып алуға болады. Жаңа мобильді жүйенің атауы әзірге нақты емес, дегенмен жоба биыл осы жылдың соңына дейін пилоттық режимде іске қосылады, дейді Ғалымжан Пірматов. Ұлттық банктың қарапайым облигацияларының сауда алаңындағы құны 100 теңге. Мобильді қосымшаны жүктеген кез келген тұтынушы қашықтықтан тіркеуге тұра алады. Қағаздарды сатып алу және сату операцияларын жүргізе алады. Жоба тәжірибелік жүйеде іске қосылатындықтан алдағы уақытта оның тиімділігі мен артық кеміне қарай өзгерістерге де ұшырамақ. Ешқандай да бір арада делдалдар жоқ, брокерлер дилер қатыспайды. Яғни ұлттық банк тікелей инвестормен қарым қатынаста болады бұл технологияның негізінде. Әрбір күні сізге проценттік сыйақы жүріп отырады. Кез келген уақытта сізге қажет деп тапқан кезіңізде ол бағалы қағазды қайтадан сатып, қайтадан ақшаңызға алмастыра аласыз. Тағы бір айтары, биыл ұлттық банк электронды ақшаны айналымға енгізбекші. Жаңа жобалар қызметі электронды валюта арқылы жүргізетіндіктен кез келген адам ол ақшаларды сатып ала отырып арнайы қызметтерді жүзеге асыра алады, дейді мамандар. Просто сказать банкам полезно или не полезно, ну тоже. Банктерге бұл тиімді ме, тиімсіз бе деген сұраққа қысқа жауап айта салу бұл арада мүмкін емес. Себебі бұл өте күрделі үдеріс. Қандай сала, қандай жағдай, банктің басты мақсаты қандай, соған байланысты. Егер банк халыққа сатса, комиссия арқылы кіріс көруі мүмкін.